Қарашаның 15-і теңге күні. Ұлттық валютамыздың айналымға енгеніне биыл 24 жыл. Қолданысқа келмес бұрын теңге талай қиындықты басынан өткерді, тіпті оны енгізудің өзі соңғы уақытқа дейін құпия операция болды. Ал алғашқы банкнота Англияда басып шығарылған екен. Бұл жайында бүгін орталық коммуникациялар қызметінің жергілікті филиалында өткен баспасөз брифингінде айтылды. Кеңес үкіметі құласа да еліміз 2 жылдай валюта ретінде рубльді пайдаланып келді. Оған басты себеп Қазақстанның өзінде банкнота шығаратын фабрика мен монета сарайы болмады. Кейін 1993 жылы 12 қарашада мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан Республикасында ұлттық валюта енгізу туралы жарлыққа қол қойды. Ал төл теңгеміз айналымға тура 3 күннен кейін енді. Сөйтіп қазақстандықтар 15-і мен 20-шы қараша аралығында ескі ақшаларын жаңасын айырбастады. Біз октябрь, яғни қазан айында барлық жерге біз өзі банкноттарын алып, қазан айында жер-жерге апарып қойдық. Бірақ оны ешкім білмеді, құпия түрде өткізіп, октябрь айының орта кезінде бізде осы басылған банкноттар қолымызда тұрды. Бізде өзіміз оның түрін де көрген жоқпыз, түсін де көрген жоқпыз. Вот осындай. Енді өте құпия дайындалды. Бізге ең бірінші валюта дайындаған ел ол біздің Англияның Харрисон & Синоме деген компаниясы болды. Сол бірінші валютаны бізге басып шығарды. Ұлттық валютаны шығарумен жоғары санатты дизайнерлердің арнайы топ айналысты. Олар Меңдібай Алин, Тимур Сүлейменов, Ағымсалы Дүзелханов пен Хайрулла Ғабжалимов. Бұл жандардың алдына басты міндет қойылды. Төл теңге тарихымыздан сыр шерту қажет. Сөйтіп қағаз банкноттардың беткі жағында әл-Фараби, Абылайхан, Абай, Шоқан сынды тұлғалар бейнеленді. Айта кету қажет, ұлттық валютамыз айналымға енер алдында еліміздің алтын валюта резерві аз болған. 93 жылы шыққанда 970 миллионға жақын золото валюта резерviміз болды. Мына 1999 жылы елбасымыз сайлағанда сол кісі айтып отыратында, ол кезде біз 2 миллиард долларға жеттік золото валюта резерві. Сол кісі 99 жылы сайлау 2000 жылға жақындағанда айтатында, осы шіркін бізде 4 миллиард болса ғой деп золото валюта резерviміз. Қазіргі жағдайда біздің ұлттық банкінің өзінің ғана золото валютаның активі 32 миллиард доллар. Теңгені енгізу ел ішінде құпия операция болды. 24 жыл ішінде ұлттық валюта бірнеше рет девальвацияға да ұшырап, доллар, рубль, еуроға қарағанда құндылығы төмендеді. Дегенмен де бүгінде өңір тұрғындарының теңгеге деген сенімділігі жоғалған емес. Қазіргі таңда теріскерліктердің ұлттық валютада 130 миллиард депозиті бар. Ал берілген несие көлемі 107 миллиард теңге. Риат Шони, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.